күн, құрметті көрермен. Бұл Нұрбегілмен сырласу хабары. Бүгінгі біздің қонағымыз журналистер одағының мүшесі. Өзі ақын, және де ұлағатты ұстаз Болатқали Төлебаев мырза келіп отыр, және де жас маман осы Сәуле есімді біздің сұлуымыз, аруымызға қонақ келіп отыр. Қайырлы күн, аға, қош келдіңіз. Болатқали мырза, сіз аға 30 жылдан астам ұстаздық етіп келесі, балаларды осы елге қызмет ету үшін, рухын көтеру үшін, қазақылыққа жақын болу үшін, намысшыл болу үшін қалай тәрбиелейсіз? Біздер мынау аграрлық техникалық университеттің ұстазымыз. Біз осы мал шаруашылығы мамандарын даярлаймыз. Біздің факультетіміз ветеринарлық медицина және биотехнология факультеті деп аталады. Және 4 мамандық, 5 мамандық бойынша біздер мамандарды дайындаймыз. Ол мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы, балық шаруашылығы, биотехнология, ветеринарлық медицина және ветеринарлық санитария. Бұл ауылымыздың өркендетуге, біздің аграрлық секторды өркендетуге қызмет жасайтын білікті мамандарды даярлағанда, осы ауылда жұмыс жасағасын олар ата кәсібімізді жалғастырып, мал шаруашылығын өркендетіп, мынау алтын күміс тас екен, арпа бидай ас екен деген қазақта мақалы бар. Сол сапалы өнім өндіруге және мына заманауи қазір шетелдерде қолданылып отырған инновациялық технологияларды қолдану үшін адам ұлтжанды болу керек. Елін, жерін сүю керек, оның экологиясын, табиғатын және осы шаруашылықта жүргізудің мәдениетін меңгеру керек. Біз сондықтан да осы сабақ оқытқанда, маманды даярлағанда, бакалавриатта да, магистратурада, докторантурада да жас мамандар бітіріп атыр, ғалымдар шығып атыр. Олар өте білімді, білікті, қазақ тілін, орыс тілін, шет тілдерді жақсы меңгерген, шетелдегі технологияларды озып, елімізге әкеліп енгізуге, трансферт жасауға дайын. Және осы мен балдарға айтам, мынау Жапония деген ел бар, мысалы олардың өзінің брендтері бар, мысалы Toyota дейміз, басқа дейміз. Жапония кішкентай ғана аралда тұратын ел, жері кең емес, сонша халқы көп, мұнай сатпайды, газ сатпайды, алтын темір сатпайды, бірақ олардың намысы жоғары, өзінің ұлттық қасиеттерін сақтай отырып әлемге өзінің брендтерін таратып отыр. Біздің қаракөз балдардың, қыздардың, сіздердің өздеріңізге сұрақ қойыңыздар деймін. Жапонның немесе немістің немесе кәрістің жастары сондай технологиялық жаңалықтарға құштар болғанда, әлемді өзіне қаратып отырғанда біздер неге кем болуымыз? Елбасымыз айтады үнемі, егер біз бір елге жетеміз, біреуге жетеміз деп үнемі қуып жүретін болсақ, біз шаң жұтып жүреміз. Сондықтан біз кейбір салаларда озып кетуіміз деп солай тәрбиелейміз. Намыс болу керек ұлттық. Біз ешкімнен кем емеспіз деген сондай. Мен сенемін жастарға деп Мағжан айтқан ғой. Бәсекеге қабілетті болу керек. Бәсекеге қабілетті болмаса, ол адам деген пайдаға аспай қалады ғой. Жақында мен бір танысыммен сөйлеп тұрсам, жиенім Канадада оқиды дейді. Сонда оқитын жастардың көбі кәрістер мен қытайлықтар екен дейді. Олар өте еңбекқор, өте білімге құштар, жалқау емес дейді. Сонда еңбекқор, сонда неге сіз бұлайсыз дерсе, біз жалқау болсақ, біз жаңағы бәсекеге қабілетсіз болып, біз жұмыссыз қаламыз деп айтады дейді. Жаңағы бәсекелестік оларда жоғары. Жаңа 90 миллион немесе 100 миллион халқы бар елдерде, немесе миллиард жарым халқы бар елдерде конкуренттер көп қой, бәсекелестер. Сондықтан солардан кем болмауға шақырамыз. Ата-бабаларымыз жалпы ғалым ретінде осы нақты қандай ұсынысыңыз бар аға? Не жөнінде? Агрономия жөнінде? Ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығы саласында біздер мынау малдың селекциясы асылдандыруменен айналысамыз. Мысалы, қазақтың ақбас сиыр деген тұқым бар, 1950 жылы бекіген. Мынау Қазақстанның мамандары, Ресейдің ғалымдары бірігіп шығарған қазақтың жергілікті сиырларын, герефорд тұқымды, асыл тұқымды Канададан, Уругвайдан, Англиядан әкелінген будандастырып, сол тұқымды, тұқымның ішінде біздер
біздің университеттің ғалымдары, біздің кафедраның ғалымдары, соның ішінде мен де бармын, осы облысымызда жұмыс жасайтын, білікті, білгір, көп жыл шаруашылықтарды жасаған селектенер мамандармен бірлесіп, Қазақтың ақбас сиырының аңқаты ірленген зауыттар типін, Қазақтың ақбас сиырының шағатай тоқал типін мол өнімді, немесе Батыс Қазақстан тұқым ішіндегі аймақтық типті, немесе бірнеше зауыттық аталық іздердің линияларын шығарып, сол патенттерге ие болды біздің университет. А біздер авторлық куәліктердің иесіміз. Сонымен қатар, мынау қазіргі кезде ғылымға көңіл бөлініп атыр. Кешеде елбасы жолдауында айтып кетті, ғылымға деген жұмсалатын, денсаулық сақтауға жұмсалатын, білімге жұмсалатын қаржыны көбейту керек деп. 10%-ке көбейту керек деген пікір айтып кетті, бұл өте құптарлық. Өйткені ғылым білімсіз, технологияны дамытпай, біздің ел өркениеттің соңында қалып қаламыз, дамымай қаламыз. Сондықтан да осы жастарға айтатынымыз, біздің кілең сол өзіміздің, еліміздің технологиясын дамытып, біз импортты көбейтуіміз керек. Елге ақша келу үшін біз өнімді шетелге сатуымыз керек. Ал шетелден ала беретін болсақ, керісінше біздер валютаны шетелге жібереміз. Мысалы, Франция деген ел бар. Франция деген елде мұнай да жоқ, газ да жоқ, алтын да ештеңе сатпайды екен, шикізат та сатпайды. Мысалы, көмірдің жаралуы үшін бәленбай жыл ормандар өсу керек, ағаштар өсу керек, олар өртену керек, шіру керек, содан кейін барып көмір шығады. Оны сатсаң, ол кетеді, орны толмайды. Ал Францияда ауаны сатады, суды сатады, көп ақша түсіреді екен. Ол қалдай ақша суды сатып атыр десеңіз, мынау шампанский деген бар ғой, француз шампаны деген бар. Бізде шампандарды шығарады, бірақ негізі олар өзінің секретін, құпиясын сақтайтын сияқты. Олардың шампаны бөлек, соны бүкіл французский шампанский дейді, әлемге олар бренд болып таралып кеткен. Немесе мынау француз духилары бар, иіссулары, әтірлері. Ол да өте қымбат тұрады. Құйттай ғана нәрсе, ол адам, мысалы, әйел адам болсын, қыз бала болсын, соны қолданса, ол шатта кетеді. Ол мыңдаған долларларға сатылатын флакондар бар ішінде. Сонда олар тек ауаны, суды сатып, ақша тауып тұр. Шикізат сатпайды. А біз шикізат сататын елміз, бірақ шикізат сатсақ, біз ұтыламыз. Ұтыламыз. Біздер бидайды өсет, бидайдың ең сапалы сорттары өсет, өйткені бізде күннің көзі көп уақыт тұрады, жазымыз бар ұзақ, көктеміміз бар, күзіміз бар осы уақытта. Кликовина болсын, басқа болсын, белогы болсын, оның құнарлығы басқа жерде өскен бидайлармен салыстырғанда, мысалы Ресейге барғанда, басқа жерлерге барғанда оларды жауын жауады, күннің көзі шықпайды. Сондықтан олардың кейбір аудандарында өскен өсімдіктер, бидайлар сапалы болмайды. Сондықтан мына яғни экспортқа шығаратын болсақ, өзімізде барлығы бар екен ғой. Бар, бар. Біздер бидай сатамыз. Біз бидай сатпауымыз керек. Кейде біздің онымызды алып кетеді де, Ресейде мысалы оны бізге қайттан рулет қылып, торт қылып, печенье қылып, бірдеңені жасап, алып келеді өздері өңдеп, сатып. Ет сатсақ, біз ұтыламыз шикізат. Мал сатсақ, ұтыламыз. Ал ет өнімінен консервілер түрлі жақсы өнімдер өндіретін болсақ, онда мысалы қымыз, шұбат өндіру, мысалы Қытайда, Японияда, Германияда сұраныс бар. Қымыздың емдік қасиеттері жоғары ғой. Сол мысалы қымызды біздер кейде қымбат сынамыз сатып атқанда. Мысалы саумалды сатып алуға болады. 1500 сондай литрі сатады ғой мысалы. Оны ішетін кісілер бар, өйткені денсаулықтан ішкім ештеңе аямайды ғой. Ал мына Қытайда, сосын Японияда, Германияда олар мына қымызды ұнтақ, порошок дейді ғой, ұнтақ түрінде алады екен. 1 кг қымыздың ұнтағы 80,000 деп айтады. 80,000 теңгеге шығады дейді. Оған ал 1 кг ұнтақты қымыздың шығару үшін 10 литр қымыз кетеді. Сонда 1 литр қымызы кемінде 8,000 теңгеден кетеді ол. А біз 800 теңгеге, 1000 теңгеге сатса, кейде қымбат санамыз ол. Сондай дүниелер жасау үшін бізге не жетіспей жатыр? Ол үшін біз жаңа технологияларды меңгеріп, жаңа заводтарды салып, өңдейтін, астықтарды өңдейтін технологияларды меңгеруіміз керек. Біз шетелде қандай технологиялар бар, солардан қалмауымыз керек қой. Олар, мысалы, технология болса, олар сапалы өнім өндіреді. Біз бәсекелестікке қабілетті болу үшін, біз сапа жағынан бірінші орында болуымыз керек. Және баға жағынан да. Өте қымбат болса, тағы халықтың қалтасы көтермеуі мүмкін. Ал өте арзан кетсе, онда жаңа өндірушілердің еңбегі желініп қалады. Сол технологияларды меңгеретін жастар, мамандар
Тапшылық емес пе бізде? Тапшылық емес, бар. Өйткені біз кабинетте екі кісі отырамыз. Қасымда Дархан Смағолов деген жас жігіт отырады. Мынау философия доктор дейміз, PhD доктор дейді. Қорғаған, магистратура бітірген бірінші қорғаған. Сол жігіттер, мысалы, өте білімді, білікті. Шаруашылықтармен жаңағы коммерциализация. Коммерциализация дегенде, мынау бұрын біз ертеректе ғылыммен айналысқанда бізге ақша бөлетін еді. Мынау 100 мың рубль саған. Сен осындай тақырып бердік, сен орындайсың, сосын отчет есеп бересің деп айтатын еді. Алғы қазіргі кезде ол конкурс арқылы. Жобаға конкурс жарияланады. Сосын сіз де, мен де, мына қарындасымыз да кішкентай жас. Сонда бәрі проект жасайды, ағылшын, орыс, қазақ тілдерінде. Содан кейін ол сараптамадан өтеді. Енді қазақстандық ғалымдар қазақша, орысша сараптама жасауы мүмкін. Ресейлік ғалымдар, сосын шетелдік ғалымдар. Шетелдік ғалымдардың ол ағылшын тіліне аударатынымыз, олардың көзқарасы бөлек. Олар технологиядан озып келеді. Біз көп нәрседен қалып келеміз қанша дегенмен. Сондықтан да олар сараптағанда, егер мен бір тиімсіз, немесе бір ескіріп қалған тақырыпты, не бір басқалар ашық кеткен жаңалықты ашам деп бір ұмтылып отырсам, олар жаңағы авторитетіңе, беделіңе ешқандай қарамайды, өзінің пікірін айтады шетелде. Мынау бұл 100 жыл бұрын, 50 жыл бұрын, немесе 10 жыл бұрын осындай Қытайда, немесе Германияда жасалып кеткен технология деп. Содан кейін қойылатын талап, бұрын ересек сақа ғалымдар ғана қатысып, содан жұмыс жасайтын еді, сосын жас ғалымдарды бірен саран қосатын еді, ал қазір грантты ұтып алу үшін міндетті түрде сол гранттың орындаушыларының ішінде докторанттар болу керек, магистранттар болу керек, студенттер болу керек. Сол айтайын деген жаңа Дархан Смағұлов, ол көптеген ғылыми зерттеу жобаларына қатысып ұтып алып жүр. Ұтып алып, мынау ғылыми жобаларға қатысады, содан кейін мынау шаруашылыққа байланысты жобаларға қатысады. Ауыл шаруашылығы министрлігін болмаса, білім және ғылым министрлігін гранттарын ұтып алып, соны орындап, жас жігіттердің ұмтылысы, білімі олардың, мысалы, үлкенді де сыйлайды ол. Жас студенттермен де бірігіп, бірлесіп жұмыс жасауға, жаңа коммуникабельность дейді ол, тіл табысып, сол жобаны, жоспарды орындауға құштарлығы. Оны тағы байқайтыным, қазіргі кезде қалталы азаматтар бар. Олар, мысалы, түрлі жобаларды алып келіп, кейде өте батыл жобаларды ұсынады. Мысалы, бізде жоқ, малдың тұқымдарына келеміз дейді, қойдың, сиырдың. Кейде біз күмән айтамыз, сен алып келгенмен ол мал біздің жағдайда өсеме, өнеме, шығын болып кетпейме, қаржыңнан айырылып қалмай ма десе, олар келеді. Олар айтады, біз әкелеміз. Қалталы азаматтар айтады, ақшамыз бар, үкіметтен, мемлекеттен бір тиын сұрамаймыз, біз соған саламыз, біз сол қой ет, мысалы, Араб Эмираттарына, Иранға, басқа елдерге сатуды білеміз, сатып жүрміз. Сондықтан біз өзіміздің ойға алған жоспарымызды міндеттерде орындаймыз. Сіздер ғалымдар есебіңізде бізге кеңесші болыңыздар дейді. Бізге жаңа ұсыныстарыңызды беріңіздер. Қалай шығынсыз өтеміз, қалай сол жаңа алып келген малды өсіреміз, өндіреміз деген пікірлерін айтады. Соған қарағанда мынау ауыл шаруашылығында үлкен бір серпіліс болу керек аграрлық сала. Өйткені мынау аграрлық сала ол ең бірінші сол экономиканы көтеретін сала деп есептеймін. Өйткені мұнай да, газ да, темір де, көмір де ала берсең, бір күн таусылады ол. Алтын да барлығы, иә. Барлығы таусылады. Бір ақынның айтқаны бар жаңағы, аспаннан, қонағым дейді жаңағы, етханам жаратпайды, бара берсем, дейді. Аспаннан жауған қарда таусылады, бір жерден қайта-қайта ала берсең, дейді. Сондықтан біз байлықты алып атырмыз, алуымыз керек те шығар. Бізде мақтанамыз ғой, Менделеев кестесіндегі бүкіл элементтер біздің Қазақстанда бар деп. Бірақ біз сол өнімдерді өндіріп, тек шикізатты ғана сатпай, сол өнімдерді жаңағы жоғар технологиялық өнімге, тауарға айналдырып, жаңағы елге ақша түсіруіміз керек, қаржы түсіруіміз керек. Неге доллар қымбаттай береді, неге теңге түсе береді деген сұрақ болу керек қой бізде. Біз өзіміз өнімімізді көбейтсек, олар долларын алып келіп, біздің өнімді алып кететін болады. Жаңа қымызымызды, шұбатымызды, етімізді біздің өндірген. Және біздің малдардың өндірген еті, мысалы, өнімі өсімдік шаруашылығында, мал шаруашылығының да
шетелдегі өнімдерден жоғары. Шетелдерде фермерлер отырады, олар 100 жылдан бері отырады сол жерде. Ол имене дейді, ата-бабасының жері бір жерден қозғалмайды, ол жердің қонары кетіп жатыр. Оған тыңайтқыштар қосады, ал тыңайтқыштар, гармондар қосса, кейде ол зиянды болады. Адам денсаулығына бір залал келтіріп, ауруға ұшыратып, өмір жасын қысқартуы мүмкін. Сондықтан да мынау Ордабасы деген құс шаруашылығы бар оңтүстік Қазақстанда. Күркетау өсіреді. Күркетау өсіреді, сол күркетау қайда кеттесе, Израиль мен Ресей сатып алып отыр дейді күркетауықтың етін. Израиль деген ол дамыған ел, Ресейде дамыған ел, олар өзінің де күркетау өсіретін шаруашылықтары бар. А бірақ ана біздің бидайларды, біздің жемдерді жеп өндірілген күркетауықтың еті сапалы болып тұр. Сонда бізде қызыл балық өсіріп жатыр қазір мынау. Біздің университеттерде лабораториялар бар, болмаса парасат бірлестігі бар біздің университеттің территориясында. Олар мына қызыл балықты, бекіре тұқымдас балықтарды қолдан өсіріп, жаңа қара уылдырық сату, қызыл балықтың етін сату, оны түрлі өнімдерін шығару шетелдерге, мына валюта келетін өнімдерді біз мол өндіруіміз керек. Сондықтан да ойлаймын, осы жастардың қабілеті мол, олар өсіп келатыр, өніп келатыр, олар тілді жақсы білетін, ақпараттық технологияларды жақсы меңгерген қазіргі кезде. Мысалы, біздің жас кезімізде ондай мүмкіндіктер болған жоқ. Біз қорғап атқанда кандидаттық диссертациялар. Ал бірақ сол қазіргі кезде, мысалы, ұялы телефондар, спутниктік байланыстар. Мәскеуде оқыдыңыз ба? Мен Алматыда оқыдым. Алматыда оқыдым. Мәскеуде бірнеше рет білім көтердім, университеттерінде ғылыми зерттеу. Сол қазіргі жастардың мүмкіндігі көп. Олар жаңағы докторанттар, магистранттар, студенттер шетелдерге барып, ағылшын тілін білгендіктен тағылымдама өтеді, үйреніп келеді. Оның көзқарасы шетелден көріп келеді, үйреніп келеді көп нәрсені. Анау орыстың патшасы Петр Первый патша болғанда анау Германияға барып, өзі балта алып, қолына кеме жасауды үйреніп келген мысалы. Әйнекті, мына шыны дейміз, соны қалай балқытуды үйреніп келген. Содан кейін орыстың флотын дамытты ол. Үлкен флоттарын дамытып, ана Балтық теңізін жаулап алды шведтерден, скандинавтардан, немесе біздің қандас түріктерден, қырым татарларынан, басқа да халықтардан қара теңізді жаулап алды олар. Олар жаңағы өркендетті, соны үйренді, кеме жасады, зеңбіректер жасады, қаруланды, сондықтан солар озып, біздің көптеген, мысалы, түркі тілдес халықтарында сол, мысалы, Қырым хандығының қара теңізді жаулап, олар өзінің империяларын күшейтті ғой. Сондықтан патша жаңа балта алып, ағаш жонып жүр деген ол, өзі үйреніп жүр деген. Ал неге жас жігітке, жас қызға неге үйренбеске жаңа Германияға барып, Қытайға барып, Америкаға барып. Бірақ ол шетелде қалып қойылмау керек. Өз елге жаңа патриот болып, ұлтын ойлап, жерін ойлап, өркендетіп, өзінің елін, қазақтың жастары енді шетелде де қазір аты шығып жатыр, білім алып жатыр, үлкен жетістіктерге жетіп жатыр, бизнесте де, ғылымда да, университеттерде де. Болашақ бағдарламасы да жақсы ғой, барлық біздің сол бағдарламамен шет елге барып, оқып, білім алмасып, осы жаққа келіп қызмет етіп жатыр. Қызмет етіп жатыр, иә. Олардың мүмкіндіктері мол. Сондықтан мен сенем жастарға сондай. Олар осы елдің болашағы, үлкен жастар қаулап өсіп келатыр. Қазір мына бала туу көрсеткіштері бір кездерде біздер енді университеттің оқытушысы болғасын студенттер аз болатын, абитуриенттер, өйткені бала аз келетін ауылдан. Туу көрсеткіші төмендеп кетті мына қиын жылдары, 90 жылдары. А қазір 2000 жылдары туған балалар өте көп. Класстарды қарасаң, ана нулевой класс дейді ме, бірінші класс десең, бір 10, 15, 20 класстар бар кейбір мектептерде. Солардың бары өседі, ертең ғылымның саласымен, білімнің, шаруашылықтың, өндірістің саласымен айналысады ғой. Сондықтан біздің болашақ жарқын деп есептеймін. Аға, біраз агрономия жайында біраз әңгімелерді қозғап жатырсыз ғой. Енді сіздің алдымда кітабыңыз тұр, шығармашылығыңызға көшейікші. Мына жыр кітабыңызды «Сүйем сені» деп атапсыз. Мына кітапта жазылған «Бір сырлы азамат, сегіз қырлы өнер иесі» деп жаңағыдай, иә. «Анадан дарыған» деп жаңағыдай, «Ана сүтімен дарыған» деп. Агрономсыз жаңағыдай, ақынсыз көп адамдар біле бермейді. Әнші актерлардың барлығын білеміз. Жаңағыдай бір елімізге еңбегін сіңіріп, шынымен еңбек жасап жатқан адамдарды көп білмей жатады. Неге осындай кітаптарыңызды көбірек шығармасқа? Неге жаңағыдай шетелде фермаларға барып экскурсия жасап жатады? Бізде неге сондай жасамасқа?
Дұрыс. Енді жаңа айтып отырғаныңыз, анадан сіңген қасиет дегенде, енді өлең ақын болып туады дейді негізі. Бір қанда бір нәрсе болу керек сияқты. Анамыз өлең жазатын, ақын айналайын анашым деген кітабы бар, жарқа шыққан ол кісі дүниеден өтіп кетті. Сол кісінің мынау ақындық қасиеті, өлең жазу қасиеті бізге де келген болар. Ол кісі мына Сәкен Сейфуллиннің өлеңдерін жатқа әндетіп, бір мақамдармен айтатын еді. Немесе әжелеріміздің бесік жырлары, ертегілері, ешбір кітапта жоқ ертегілерді айтатын еді. Сол кезде мен әлі күнге дейін өкінемін, неге соны кішкентайымда жазып алмадым екен деп. Артынан кітаптарда мен қазақтың әжелеріме айтқан ертегілерді көрген жоқпын. Енді өлеңге әркімнің де бар таласы деген, өлеңді енді бір 12-13 жасымыздан жазатын боларымыз. Алғашқы өлеңдеріміз қыздарға арналған болды. Алғашқы өлеңіміз мынау Қабырға газетіне мақала сұраған Жеміс деген бір қыз. Мен оны бір жұма жүріп өлең қалып шығарып алып бардым. Сол өлеңімді алғаш Қабырға газетіне шықты. Содан кейін мынау университеттің студент болып жүргенінде «Засельская газетная кадр» деген орысша газеті болатын. Оған бір ауыз қазақша сөз шықпайды екен. Соған қазақша өлеңімді бастаптым алғашқы. Содан кейін Қаратөбенің «Еңбек туы» деген газеті. Сосын мына Алматы телевидениесінде Ескендір Қасанғалиев пен Нұрғали Нүсімжанов ағаларымыз қатысқан құрдастар бағдарламасында мен 18 жастамын. Ол кезде бір өлең шығарып Ескендірдің концертіне қатысып жерлесім ағам тебіреністен кейін тербетеді жас жанымды дауысың деп өлең шығарып, сосын адресін білмеймін енді қайда жіберу керек, қазақ телевидениесіне жіберген. Содан алғаш 18 жасымда жаңағы сол өлеңді диктор оқып, ол кезде екі ақ канал бар ғой, біреу Алматыдан, біреу Москвадан, біреу орысша, біреу қазақша. Сол кезден басталды енді. Содан кейін студенттік кезде де өлең жаздық, Алматыға барғанда да өлең жаздық. Енді мына кітапта тек мынау «Сүйем сені» деген кітапта, мына кітапта бұл ғашықтық жырлар. Басқа тақырыпқа өлең жоқ. Махаббатқа толы. Тек махаббатқа толы өлеңдер. Ал мына екінші кітапта «Бақыт құсы» дегенде бұл лирика, азаматтық, патриоттық, ел жайлы, жер жайлы, туған жеріміз, батырлар жайлы, ішінде дастандар бар, әндер бар. Сосын мына кітапта шығарған, мысалы «Алтын ай» деген, енді «Алтын ай» деген ай туралы. Кісінің аты емес, қыздың. Жаңа «Золотая луна» дейді ғой. Соны шығарған, мысалы бұған да кейін Дөнеділ Қажымов деген білесіздер, композитор. Сол Дөнеділ досым өлең шығарды. Мысалы «Алтын ай» дегенде «Бара жатыр көк аспан мен жүзіп ай, қарап тұрмын көздерімді сүзіп ай, алтын айды алтын сырға секілді берейінші сүйіктіме үзіп ай, сырға тағар сұлулардың салтын ай, сырға соғар күміспенен алтын ай, зергер соққан алтын сырға секілді сүйіктіме жараса да алтын ай. Өлеңіме сөз маржанын терейін, қиял ғажап қиялыма ерейін, сүйіктіме жұлдыздарды куә ғып алтын айды сырға қалып берейін» деген соған ән туды. Енді Дөнеділ досымның айтатыны, әрбір өлеңнің өзінің музыкасы болады дейді. Композитор сол әуенді табу керек дейді. Кейін осы бірнеше әндерді «Сен ғана», «Махаббат әнім», «Жайығым ерке өзенім» деген әндерге мынау Дәулеткерей атындағы біздің ұлттық аспаптар оркестрінің дирижері және көркемдік жетекшісі, мәдениет саласының үздігі, құрмет орденінің иегері Еркін Нұрымбетов ініміз бірнеше ән жазды. Немесе Қазақстанның халық артисі Тұяқберді Шамелев ағамыз, өзіңіз білесіңдер, дәулескер күйші, Құрманғазы оркестрінің Алматыдағы көркемдік жетекшісі болды. Сол ағамызда 4-5 өлең жаздық, соның ішінде «Күндер ай сол» деген ән бар, өте Алматыда, Астанада орындалды. Жан жақты болу өмірлік қағидаңыз ба? Жан жақтысыз. Жан жақты болу ма? Қарап отырсам, иә. Жан жақты болу енді адамның бала кезінде арманы көп болады. Иә, бір-біріне қаспайды. Агроном және ақын. Агроном болғанда мен негізі мамандығым зоотехния, жаңағы мал шаруашылығының. Енді агрономия мен бірі өсімдік шаруашылығы, бірі егін шаруашылығы бір-біріне байланысып жатқан ғылымдар, мамандықтар. Бірақ жан жақты болу керек. Мысалы біздің ағамыз бар, 90 жасқа толып жатыр ма қазір, Шыңғыс Айтматов, Шыңғыс Төреқұлұлы Айтматов. Ол кісінің алғашқы мамандығы ауыл шаруашылығы. Біздің Жамбыл қаласында ол кісі мал шаруашылығының маманы есебінде жаңағы білім алған. Со
Одан бір күні базарға барып, ол жұрттың малын, ейтін емдеп жүрген ғой. Бір ем жасайды, ақша табады, студентке ақша жетіспейді ғой. Сол кезде бір күні есекке бір ем жасап атса, біреудің есегі ауырып қалып, ауылдастар келіп қалады ғой. Сосын ауылға айтып тұрған ғой, мә, біздің Шыңғыс деген есектің оқуын оқып жатыр екен деп. А бірақ сол Шыңғыс айтмады, бұл әдебиет маманы филолог болған жоқ қой бірінші. Бірақ оның жазған кітаптары ағылшын тіліне, француз тіліне, қытай тіліне, дүниежүзінің барлық тіліне аударылған ең көп оқылатын жазушы. Оны менің бір ұстаздарым айтатын еді. Өйткені мал маманы ерте тұрады дейді. Далаға шығады, ол бір гүл гүлдеп келе жатса да, қызғалдақ шығып келсе де бірінші көреді. Бір бозторғай шырылдап атса да оны бірінші көреді дейді. Сондықтан оның шабыты оянады, көргендері кісілермен сөйлеседі. Қарапайым мал шаруашылығында жұмыс жасап жүрген адамдармен сөйлескенде сенің тіл қорың байиды, аңыздар естисің, әңгімелер естисің, өлеңдер естисің. Сосын ол жан-жақты болу керек. Мына өлең жазу немесе мына мақалалар жазу ол деген менің ғылыми кітаптарымды, монографияларымды жазуыма көмектесті. Мен орыс тілінде, қазақ тілінде, екі тілде еркін жазам, және әдемі жазуды үйреттім. Мен өзім орыс мектебін бітірдім бірақ. Орыс мектебін бітірсем де, бізде ата-анамыздың талабы болды. Сендер мектепке барғанда орысша сөйлей беріңдер, бірақ үйде қазақша сөйлеңдер дейді. Сосын қазақы тәрбие, талап сондай болды. Біз орыс тілін жақсы меңгердік. Біз бірінші Пушкинді, Лермонтовты, соларды жаттап өстік, Евгений Онегин өлеңмен жазылған романын жатқа білеміз, әлі күнге дейін сол бала кезде. Ал Абайды, Қасымды, Мұқағалиды, Мағжанды біз кейін оқыдық. Аға, мына ауыл мал шаруашылығы деп айтып жатырсыз ғой, осы біз осы өзіміздің асыл тұқымдас малдарымызды, иә, жаңағыдай қалай көбейтеміз? Мысалы, біз басқа елдерден алып келіп жатамыз. Басқа, мысалы, ат жылқылардың да түрлерін басқа шетелдерден, иә, сиырлардың да басқа түрлерін әкеп жатамыз. Қойларды біз шығарған, біз дамытқан дейді. Жоқ, иә, басқа елдерден әкеп, соны жаңадай дамытып, көбейтіп жатырмыз. Ал өзіміздің асыл тұқымдас малдарымызды неге көбейтпейміз? Дұрыс сұрақ, өте орынды сөз. Өйткені біздің қазақтың мал шаруашылығында жеткен жетістіктері көп. Еділбай қойлар деген бар. Еділбай қойы халық селекциясы. Осы Еділ мен Жайықтың арасында шыққан біреулер айтады, Еділбай деген бай болған, сондықтан Еділбай атанды дейді. Біреулер Еділ бойында шыққан қой болғасын дейді. Не де болса, ол қазақтың қойы. Оның теңдесі жоқ. Оның ешкім ондай тұқым шығарған жоқ. Немесе қазақтың ақбас сиырын жаңа шығардық. Ғалымдары, Ресейдің, Қазақстанның, біздің ғалымдар шығарды. Бізден бұрын 1950 жыл беркіді. Болмаса Әулиекөл деген тұқым бар, Қостанай облысында шығарылды. Онда мысалы қазақтың ақбас сиырын, Абердин Ангус сиырын, Англиядан әкелген, сосын Франциядан әкелген Шарале сиырларын будандастырып, біздің Қазақстанға бейім тұқымдар шығардық. Болмаса біздің көшіп жылқысы, біздің Жаңақала жерінде шығарылған керемет жылқы тұқымы. Мұғалжар жылқысы Ақтөбе облысында. Өткенде Серікбай Рзабаев деген ағамыз келді, біздің университетте ғылыми кеңес болып. Сол кісі жаңағы Қазақстандағы, мүмкін дүние жүзінде болар, жылқының екі бірдей тұқымының авторы екен. Мұғалжар тұқымын Ақтөбе облысында шығарылған және біздің. Ал енді көбейту жөнінде айтып көбейту ол мына ауыл шаруашылығын, мал шаруашылығын дамыту, ол әрине мына қазіргі фермерлер шаруашылықтарды көбейтуге талпыныс жасап жатыр, бірақ оларды қолдау керек. Бізде мал болды, көп болды. Кезінде 30-35 миллион қойға дейін болды. Біз оны жойып алдық қиын кездерде. Мынау бір жүйеден екінші жүйеге көшіп атқанда, ал көбейту үшін сол орта бизнесті, шағын бизнесті біздер дамытуымыз керек. Қазір ғана мен мысалы Аманбол шаруа қожалығынан келіп отырмын. Еркебай шаруа қожалығы бар. Мынау неден Қаратөбенің Төлен деген жерінде, Мұхит ауылында Саралжын жерінде өркендетіп атқан. Болмаса мына Егіндікөл деген жерде біздің жаңағы нефтехимиямен айналысатын, мұнаймен айналысатын жігіттер, Амантай Мырзағалиев деген жігіт, мысалы Егіндікөл жеріне мысалы қоя келіп өсірейін деп жатыр, жаңа тұқымды өсірейін деп жатыр. Енді шетелдің тұқымында әкелуіміз керек, бірақ біз өзіміз жерге бейімделе ме, бейімделмей ме, соны зерттеуіміз керек, анықтауымыз керек. Сосын өзіміздің жерге бейімделген малдың тұқымын жетілдіріп, асылдандырып, ғалымдар бар, мамандар бар, біз соларды көбейтуіміз керек. Өйткені шетелдің малы кейде бейімделе бермейді. Біз бәленбай долларға оны сатып әкелеміз, а бірақ ол біздің жерімізді жерсіне ме, біздің технология оған сай келе ме, жоқ па деген сұрақ тұру керек. Климатқа сай келе ме? Иә, сондықтан ол ғалымдардың, мамандардың ісі.
Қазір мал шаруашылық өркендеп жатты. Жаңа мен сіздерге жете алмай келе жатқанда жолда бұрын ондай емес еді. Жолды қайта-қайта түнде баратқанда да, күндіз келатқанда да жаңа мал жылқылар кесіп өтіп жатыр. Ол мал кішкене өркендеп көбейіп келе жатыр деген. Әрине қиындықтар көп, бірақ соның бәрін жеңу керек, өсу керек, өндіру керек. Біздің қазақтың түйелері бар мысалы. Қазақтың адай жылқысы бар. Мысалы түркмендердің ақалтеке жылқысы, ол әлемдік бренд. Олар мысалы бір елбасы келсе, бір сыйлық қонақ келсе, Маргарет Тэтчерге, Нұрсұлтан Назарбаевқа, Владимир Путинге, басқа да сондай сыйлы-сыйлы азаматтарға, өзбек президентіне жаңадан сайланған, соның бәріне Мирзиёевке ақалтеке тұлпарын олар сыйға тартты. Ал сондай бізде өзіміздің өнімімізді қастерлеп жеткізе білуіміз керек. Өзіміз соны бәсекеге қабілетті қылуымыз керек. Біздің малымыз басқа елдердің тұқымдарынан кем болмау керек. Ол үшін жаңа ғалымдар, мамандар, сосын мына экономиканы басқарып отырған басшылар бәрі бірлесіп істеу керек. Енді экономика дегенде мынау бәсекеге қабілеттілік қой, біз дүние жүзінің сауда ұйымына кіріп кеттік. Егер біз бәсекеге қабілетті болсақ, біздің жаңа өніміміз шетелге шығады. А егер біз бәсекеге қабілетті болмасақ, біз ештеңені өркендетпей отыратын болсақ, ештеңемен айналыспай қол қусырып отыратын болсақ, онда біз жұрттың өндірген өнімін, етін, сүтін, онын сатып алатып отыратын боламыз. Жұрттың малын шығарған тұқымын. Көп-көп рахмет аға. Уақытыңызды тауып келгеніңіз үшін ал сізге рахмет айтқымыз келеді. Иә, тек аман жүріңіз аға. Осындай шын мәнісінде осындай әңгімелерді сағынамыз. Өзіңіз біраз жаңа ақпарат алдық осы ауыл шаруашылығы жайында. Сәулеске көп-көп рахмет, сәттілік тілейміз. Аға, аман жүріңіз. Рахмет. Ал біз құрметті көрермен өздеріңізбен келесі хабарға дейін қоштасамыз. Аман сау болайық. Көп рахмет аға. Рахмет сізге де.